Алтайға көктем ерте келді. Ақпанның апталап көз аштырмайтын долы бораны наурыз туа жыннан айырылған бақсыдай сап тыйылып, соңынан жып-жылы леп ескен. Күнде наздана күлімсіреп, күміс күпі жамылған қырқалар бусанып жатыр. Жылғалардан сылаң қағып су ақты. Маңайдың бәрі сылқ-сылқ, былқ-былқ. Жылысайға жете алмастай көңілім алып ұшты. Шәрбатты бұрын да көп ойлаушы едім. Сақманға олардікіне баратын болғалы тіпті көз алдымнан көлбеңдеп кетпей қойды. Биыл біздің екі тоғызыншы сынып Сақманға баратын болып, бәрімізді екі-үш топтан әрбір қойшыға бөлді емес пе? Ержан екеуміз Жылысайдағы Мақан қойшының еншісіне бұйырдық. Ержан, асықпай екі-үш күннен соң барайық, оған дейін моншаға түсіп, дем алып дегендей деп біраз азғырғанмен, сен сөйт, екеуміз бірдей кергіп жатып алсақ, Мақан мектепке кеп шағымданып жүрер деп өбегітірік қорыққан болдым. Шәрбатты көруге ынтығып тұрғанымды сездірмеуге тырыстым. Әкеме де шөпке ортақ қылғанша бурылды сақманға мініп кетейін деп қолқа салдым. Шәрбат өзгерді ме екен? Күзде қаладан шашын қидырып, көзінің асты үстін көкпеңбек қылып бояп келіп еді. Көз үйренбегендікі ме, бір түрлі ерсі көрінген. Бұрымы бұлғақтап, жүргенде сұлу еді. Оқуға түсе алмай қалғаны қандай жақсы болды. Пелшір боламын деп қалаға қаңғырғаннан гөрі әкесінің қасында қойда жүргені тәуір емес пе? Қазір не көп, пелшір көп. Оның үстіне қалаға кеткен қыздар қайтып оралып жатқан жоқ. Мен онды бітірген соң оқуға бара аламын ба, жоқ па? 2 жыл әскерің тағы бар. Бұрыл сүрініп кетті де, ойым кілт үзіліп кетті. Аш шектей шұбатылып жатқан Жылысай осы тұста қырындай жайылып сала берді. Айналасы ат шаптырым кең жазықта қойшының қырық жамау ескі тоқал тамы жетімсіреп жападан жалғыз тұр. Одан әріректе ақшағаладай жарқылдаған шатырлы қой қора көзді тарта мен мұндалайды. Ат түбірін естіп алдымен ит үрді. Одан соң тоқал тамнан әлдекім жүгіріп шығып, қырдан құлдилап келе жатқан жалғыз салт аттыға телміре ұзақ қарады. Тайыншадай қара төбет арсылдай жүгіріп келді де, анадайдан өршелене үріп айбат шегіп тұр. Есік аузында менен көзін алмай тесіле қарап тұрған Мақанның жалғыз ұлы Жолтай екен. Ассалаумағалейкум. Жолтай даусын соза амандасты. Көкемдер үйде жоқ, тойға кетті, деді Жолтай асығып үсігіп. Мен аттан түсіп, қол алысып амандастым. Киізбен қапталған аласа ауыр есікті сырқылдата ашып, ішке кіргенімде, әдегенде будан ештеңе ажырата алмадым. Ала көлеңкеде үй іші ақ монша. Қалай қарай жүрерімді білмей, есік аузында бөгеліп қалдым. Жолтай, кім екен келген? Шәрбәттің үні құмығып естілді. Қыздың даусы шыққан жаққа барлай қарадым. Аққұманның ішінен басын жуып отырған қыздың сұлбасы көзге шалынды. Пеш дүрілдеп жанып жатыр. Үстіндегі беті ашық қара қазан сарқ-сарқ қайнайды. Иіс сабынның хош иісі үй ішін жайлап алған. Жолтай сыртта атпайлап, мен қызбен амандасудың ретін таба алмай сипақтап қалдым. Бетіндегі көпіршігін сабынды алақанымен сипай салып, мен жаққа сығырая қарады. Көзін сабын ашытып жіберді ме, қайтадан бетін шайып жатып. Төлеш, адасып жүрсің бе? Төрлет, деді қуанышын жасыра алмай. Төргі үйге өтіп кет, аяғыңды шешпей-ақ қой, жердің бәрі су. Төрдегі үй кең де жинақы екен. Есіктен төрге дейін оюлы сырмақ жайылған. Оң жақта кереует, одан жоғары үлкен сандық тұр. Сандықтың үсті толы жүк. Кереует тұсында ілінген сарғыш кілемнің жоғары жағындағы Шәрбаттың үлкейтілген фотосуретіне бірден көзім түсті. Жазда қалаға оқуға барғанда түссе керек, шашын қос бұрым ғып өріп, алдына жіберіпті. Мойыл қара көзден нұр шашырайды. Жүзінде жұмсақ жымиыстың ізі бар. Уылжыған шие ернін сәл қимылдатса болды, маржандай аппақ тістерін жарқырата күле салатын сияқты. Кешке қойды қоралап, қозыларын емізіп, бөлек қамағаннан кейін үйге кіріп, Жолтай, Шәрбат үшеуміз жетілік шамның жарығымен отырып тамақ іштік. Жолтай тамаққа тойған соң мысықпен ойнап, өзімен өзі болып кетті. Менің екі көзім Шәрбатта. Қыздың ашық жүзі албырап, мойыл көзіне мейірім шуағы ұялаған. Иығынан сәл төмен түсіп тұрған қою қара шашын әлгінде ғана бұралап алған. Еңкейіп, кесесін қолына алған кезде шашы сусып, бетін жаба қалды да, басын көтеріп, сүйрік саусақтарымен шашын сәндеп қана іліп алып, кейін қарай сәлкілегенде ай маңдайы жарқ ете түсті. Осы бір қимылды қайталаған сайын сүйкімді кескіні одан сайын құлпырған әдемі болып көрінеді. Шәрбат бұрын тұйық қыз сияқты еді, бүгінгі әңгімесі аузымның суын құртты. Мен келгелі қаладағы қызықтарын айтып тауыса алар емес. Біраздан соң Жолтай есінеп, құсынап, қалғып шұлғи бастады. Шәрбат күлімдеп жүріп, үстел жинауға кірісті. Әр қимылы, әр сөзі өз бойына қандай жарасымды. Ішіп жеп, құмарта қарағамды ұнататын сияқты. Кейде көзіне көзім түйісіп қалғанда, көңіл түкпіріндегі қызу шоқты көсеп өткендей өн бойым өртеніп қоя береді. Үстел жиналып болған соң, қыз төсек салу қамына кірісті. Мен иығыма шолақ тонымды жамылып, тысқа шықтым. Түн жып-жылы. Ойдағы күршім жақтан майда леп еседі. Шіркін, осындай жылымық түнде Шәрбатпен қол ұстасып қыдырса ғой баяғыдай. Мен 7 кластамын, ол 9-шыда. Екеуміз кешке мектептен бірге қайтамыз. Шәрбат біздің көршінің үйінде тұрады. Сонда күздің қара суығында, қыстың долы боранында, көктемнің мамық түнінде қол ұстасып мектептен бірге қайтушы едік ау. Ол кезде мен аурушаң, әлжуаздау едім. Жолда ұлдармен төбелесіп қалсам да, шырылдап, мені қорғаштап жүретін. Бурылдың алдына шөп салдым, жалын тарағыштадым, арқасынан қақтым. Жолы болар жігіттің деген осы шығар. Мақандардың тап бүгін тойға кеткені қандай жақсы болды. Шәрбатқа жасырмай сырымды ақтарамын. Бүгіннен соң ыңғайы келе бермес. Маған төр алдына төсек салып қойыпты. Сол жағымдағы жайма төсекте Жолтай пысылдап ұйықтап жатыр. Үй іші ұядай жып-жылы. Тез-тез шешініп, қыз төсекке жантайып жатып, қарсы алдымдағы қыздың кереуетіне ұрлана көз тастап қойдым. Менің шешініп жатуымды күтсе керек, біраздан соң ауызғы үйде ыдыс аяқты салдыратып, бірдеңе істеп жүрген Шәрбат та жетілік шамды жалп еткізіп үрлеп өшірді. Үй іші тастай қараңғы. Шәрбат есікке соғылып қалардай елегізіп жатырмын. Осы кезде қыздың аяқ тықыры естілді. Ақырын басып төсегіне таянды. Сусылдатып көйлегін шешті. Басымды жастықтан көтеріп, демімді ішіме тартып, Шәрбат жаққа тесіле қарадым. Қараңғыда көзім үйренді білем. Ақшыл көкірекшемен тұрған қыздың жалаңаш сұлбасын ажыратқандай болдым. Айдың жоғын қарашы. Үйдің іші сүт сәулеге шомылып тұрса ғой, бәрін де анық көрер едім. Төлеш, ақшыл көрпенің астына кірген қыз ақырын ғана сыбырлады. Қылмысымның тап үстінен түскендей селк етіп, басым жастыққа сылқ ете түсті. Көзімді жұма қойдым. Әу, үнім дірілдеп шықты. Ұйықтаған жоқсың ба? Жоқ. Ұйықта, таңертең ерте тұрамыз. Қыздың назды үні тұла бойымды қытықтап өтті. Ұйықта деген бір ақ ауыз сөз, ұйықтама дегендей бір түрлі жылы естілді. Қыздың төсегіне қарай еңбектей жөнелгім келді. Жұп-жұмсақ көрпенің астына қолымды жүргізіп, қыздың мақпал білегінен ұстасам, Сол сәтте қыз да екінші қолымен шашымнан аялай сипап, іргеге қарай ығысып жатар. Сан түрлі қиялға баттым. Өстіп жатып қаншама уақыт өтіп кеткенін байқамай қалыппын. Жолтай ұйқысырап былдырлады. Осы кезде сырттан ит үрді. Ат тұяғының дүбірі естілгендей. Мақан ағалар келген шығар. Әттең, бағанадан бері айтарымды айтып тастауым керек еді. Біраздан соң иттің жағы семді. Жым-жырт тыныштық қайта ұйыды. Көп ұзамай терезенің әйнегі сырт еткендей болды. Кісі қақты деуге келмейді. Сайтан көбелек соғысқан сияқты. Бірақ ерте көктемде қайдағы көбелек? Әлде шырт еткен пештегі шоқ па? Сөйткенше болған жоқ, терезеге тағы бірдеңе сырт етті. Қыздың кереуеті сықырлады. Міне, Шәрбат төсегінен түсті. Аяғының дыбысын сездірместен ауызғы үйге шықты. Шәрбат далада көп айналған жоқ, қайта кірді. Келіп кереуетіне жатқанда барып, жүрегім орнына түсті. Мақандар келмеген екен. Қыз да ұйықтай алмай жатыр. Менен сөз күтіп жүрген болар. Ештеңе айтпасам да, талай сырды көзбен ұқтырдым ғой. Ынтықтығымды сезеді. Бағана жатар алдында дастархан жинап жүріп, ыңылдап ән салуы тегін емес. Үнінде сағыныш, мұң бар сияқты. Үнсіз жата бергенім болмас, бірдеңе айтайын. Сөз түсінетін қыз ғой. Шәрбат дей бермекші болғанымда сыртқы есікті біреу ақырын ғана дыбысын білдірмей ашты. Мысықтай баспалап келе жатқан әлдекімнің аяқ тықырын естігенімде тілімді тістеп қалдым. Жын ба, сайтан ба? Тұла бойым сұп-суық болып кетті. Ұп-ұзын қара сұлба қыз кереуетінің үстінен төніп тұр. Шәрбат та қорқып үні шықпай жатқан шығар. Не де болса қимылдағаным жөн. Қара сұлба шешіне бастады. Жын да, сайтан да емес, адам сияқты. Ентіккен демі ап-анық естіледі. Шәрбат, деді қара сұлба. Мен оны осылай атадым. Тсс, үндеме, деді қыз. Төсек қаттырақ сықыр етті де, қара сұлба қыздың қойнына кірді. Өңім бе, түсім бе? Жүрегім өрекпіп аузыма тығылды. Әлгінде ғана хан тағындай биік көрінген кереует аяқ астынан аждаһадай суық тартты. Қорқыныштан ба, қызғаныштан ба, ызадан ба, білмеймін, өн бойым безгегі қысқан жандай қалшылдап барады. Құлағым тарс бітіп қалғандай. Көзім ештеңе көрер емес. Дәл осы күйде қанша жатқаным есімде жоқ. Бір кезде төсектегілердің сылқ-сылқ күлкісі естілгенде барып, кірпідей жиырыла қойдым. Қыз, қойшы жаным, асықпашы, кейін дедім ғой. Қара сұлба, шыдай алар емеспін. Қыз, шыда, шын сүйсең, шыдайсың. Қара сұлба, өйтіп қинамашы. Қыз, ұят қой. Қара сұлба, кімнен ұят? Несі ұят? Балалар ұйықтап жатыр. Ерте ме, кеш пе, бәрібір болатын нәрсе ғой. Қыз, аяғым ауыр болса қайдемін? Қара сұлба, алмай қояр деп қорқасың ба? Ертең-ақ алып қашайын. Қыз, о не дегенің жаным? Сенемін, сенбесем, құшағымды ашамын ба? Қара сұлба, сөйтетініңді дәлелдеші. Мені сүйетініңді, құшағыңды ашқаныңды тап қазір дәлелде. Бұдан соң қыз бірдеңе айта бастап еді, қара сұлба тыншықтырып сүйіп сөзін аяқтатпады. Қыз кетәрсіз бұлқынған болды. Жаным, күнім, кейін дедім ғой, өзім ақ деп жалынған болды. Қолың қандай қатты еді. Аллай, ауырттың деді. Тұра тұршы, тұншықтым деді. Бірақ осының бәрі қара сұлбаны өршелендіру үшін айтылған мүләйім сөздей тұрпайы естілді маған. Қара сұлба қыздың бұл сөздерін қапеліне де ілген жоқ. Іштегі қыж-қыж қайнаған өрт, тамаққа кептелген өксік бұдан әрі шыдатпады. Көрпені серпе лақтырып орнымнан ұшып тұрдым. Киім кешегімді қолтығыма қыса сала ауызғы үйге атып шығып, Апыл-ғұпыл киіне бастадым. Төрдегі үйдегілердің сыбыр-күбірі сап тыйылды. Алқын-жұлқын сыртқа шықтым. Түн тастай қараңғы. Теріскейден ызғырық есіп тұр. Қара қақтықтан шақыр-шұқыр еткізіп қораға келдім. Кең шарбақтың ішіндегі оқтықтың қасында ерттеулі ат тұр. Қара сұлбанікі екенін бірден білдім. Бажайлап қарасам, айғыр екен. Біздің бие оқыранып айғырдың жанында тұр. Қаным басыма бірақ тепті. Бурылды жүгендеп ерттеп міндім де, аяңдап қорадан шықтым. Бурыл жүргісі келмей айғырға жалтақтап қояды. Әкеңнің аузын сайқал, қамшымен бурылды осып-осып жібердім. Мұны күтпеген бурыл да тұра шапты. Қара төбет өршелене үріп, бізді біраз жерге дейін ұзатып салды. Қара түнді қақ жарып, ауылға қарай құйғытып келемін. Бетімнен сұп-суық жел осқылайды. Екі көзімнен жас парлады. Алыс сапарға жападан жалғыз аттанғандаймын. Алдым қара түнек, артым тас қараңғылық. Қараңғылықтан шығып, атымды қамшылап, қараңғылыққа асығып бара жатқандаймын. Қу жалған-ай!